Қазақстанда ең абыройлы еларалық биология олимпиадасы өтөт. Ал дүйнөдөгү мектеп окуучулары арасында топ 7 предметтик олимпиадалардын катарына кирет. Быйыл интеллектуалдык таймашка 81 өлкөдөн 305 жаш биолог жана 275 илимпоз катышмакчы. Казакстандыктар IBO'го 28 жылдан бери катышып келишет. Бул убакыттын ичинде алар ар түрдүү номинациядагы 70'ден ашык сыйлыктарга ээ болушкан. Бул олимпиаданын Қазақстанда Астана қаласында таңдалуына біздің жыл сайынғы жас өрендеріміздің осындай әлемдік халықаралық олимпиадаларда. Мұндай масштабты іс-шараның Қазақстанда өтішіне оқушыларымыз жыл сайын бұл олимпиадада байгелі орындарды алып келгені себеп болды. Ел аралық олимпиадаларға қатысқан қазақстандық әр бір екінші оқушы медаль менен қайтып келеді. Биылғы жыл еле 243 қазақстандық ел аралық предметтік олимпиадаларда байгелі орындарға ие болды. Бұл біздің мектептерде білім беруінің сапаты жоғары екенін дәлелдейді. Жастарымыз, оқушыларымыз осындай пән олимпиадаларынан үлкен жетістіктер жетіп, жемісін көрсетіп жатыр деп айтуға болады. Қазақстанның атынан IBO'до 4 қатысушы жана 2 жетекші шығады. Мектеп оқушылары көп басқышты таңдаудың жиынтығында таңдалып алынған жана алар республикалық олимпиаданың жеңушілері. Қатысушылар теориялық жана практикалық тапшырмаларды ғана алышпастан, ошондой эле Астананың Кооз жерлеріне жана Бурабай курортуна экскурсияға барышат. International Biology олимпиадасына 7 жылдан бері дайындалып келдім. Бұл олимпиадаға 7-ші класстан бері даярдандым. 5 жылдық еңбегімдің арқасында мындай беделді сынаққа қатысуға мүмкіншілік алдым. Үлкен намысын қорғап, білімімді сынап жатқаныма абдан қуаныштамын. Барды қатысушыларға игілік қалаймын. Қазақстан атын көрсетіп, Қазақстан үшінші атынан мен қуаныштымын.